Сәлем, менің есімім Ақерке. Бүгін біз сіздермен бірге сәулелі симметриялы жануарларды өсетін боламыз. Бірінші жоспарға келетін болсақ, біз бүгін сәулелі симметриялы жануарларды, ішек қуыстыларды және ескектілерді қарастыратын боламыз. Бірінші сәулелілер, яғни радиатаны қарастыратын болсақ, денелері шар, қапшық, цилиндр тәрізді болып келеді. Жануарлардың отырып тіршілік етуіне және қоршап тұрған ортаның жан-жағына бір қалыпта әсер етуіне байланысты мүшелері бір орталық төңірегінде радиалды бағытта орналасады. Денесі екі қабаттан тұрады. Сыртқысы эктодерма, ішкісі энтодерма. Сәулелерге екі тип жатады. Біріншісі ішек қуыстар типі болса, екіншісі ескектілер. Осының ішіндегі ішек қуыстар типін бірінші қарастыратын болсақ, латынша колентерата деп атаймыз. Ішек қуыстардың басты белгілерінің бірі онтогенездік даму барысында тек екі ұрық жапырақшалары қалыптасады, және олар ересек асоптарында айқын сақталады. Осы белгісіне байланысты ішек қуыстар екі қабатты жануарлар тобы. The Cnidarians, a phylum of organisms that contains corals, anemones, hydroids, and jellyfish. Together, they help to uphold the diversity and stability of the entire marine ecosystem through their roles as predators, shelter for small organisms, and filter feeders. Let's take a closer look at this unique group of marine creatures. Колониядағы асоптар құрылысы мен қызметі жағынан әртүрлі болса, ол полиморфты деп аталады. Ал бірде болса монофорпты колония болады. The phylum Cnidaria contains around 13,000 living species, surprisingly simple yet beautiful organisms. They are classified based on a number of distinct features. For example, they tend to be radially symmetrical. On the other hand, are umbrella or bell-shaped and can move freely with the currents. The life cycle of a moon jellyfish sees its larva swim down to the seabed and attach onto rocks. There, it develops into a small polyp called a scyphistoma. Over a long period of time, the polyp undergoes a process called strobilation, rearranging itself into a tube-like structure that resembles a stack of coins. Each coin is, in fact, a tiny medusa, which are released one by one to drift off. Ішек қуыстар типінің өзі үш классқа бөлінеді. Олардың біріншісі өзіміз көріп тұрғандай гидрозоа классы, Asymmetrical, meaning that their body structures extend outward from the center. They are multicellular and generally consist of simply an internal cavity and a mouth. But Cnidarians come in суларда тіршілік ететін қарапайым құрылысты жануарлар. Гидрозоа класының өзі екі топқа бөлінеді. Олар гидроидлар мен сифонофоралар. Әрине біз бірінші гидроидлар кластармағын қарастырамыз. Латынша хидроидея. Бұларға жеке немесе колония құрылысы жүргізетін гидроидты полиптер жатқызады. Негізгі өкіліне біз гидраны жатқызамыз. Қарапайым құрылысты полиптің бірі биіктігі 1 сантиметрге жуық, ұзына бойы созылған қапшық тәрізді болып келеді және табанымен субстратқа бекініп өмір сүреді. Құрылысына келетін болсақ, гидраның денесі эктодерма және энтодерма қабатынан құралған. Олардың арасындағы мезоглея қабаты өте жұқа құрылымсыз қоймалжың заттан тұрады. Денесінің бас жағына, яғни біз видеода көріп тұрғанымыздай, денесінің алдыңғы жағында 6-12 қармалауышпен қоршалған ауыз тесік орналасқан. Ол энтодермалық клеткалармен астарланған гастралдық қуысына ашылады. Гидраның эктодерма қабаты 6 түрлі клеткалардан құралған. Олар жабынды эпителиалды клеткалар, эпителиалды бұлшық клеткалар және аралық атқыш және нерв клеткаларынан тұрады. Осының ішіндегі эпителиалды бұлшық клеткаларына келетін болсақ, олар призма тәрізді, цилиндр тәрізді болады. Өзінің түбімен мезоглея қабатына бағытталып, сол жерде өзгерістер ретінде созылады. Ал эпителиалды бұлшық клеткалардың арасында ұсақ, аралық
интерстициалды клеткалар орналасқан. Олардан жыныс және атқыш клеткалар пайда болады. Осы жерде біз атқыш клеткаларына тоқталатын болсақ, атқыш клеткалары алмұрт тәрізді болып келеді және ішінде қатты қабықты собақша атпа капсуласы орналасқан. Капсула улы затқа толы болады. Оның ішінде қабықшасының өзгеруінен пайда болады. Іші қос спираль тәрізді оралған жіпше жатады. Атқыш клетканың сыртында қылтанақ тәрізді пентациль деп аталатын сегіз талшығы болады. Оны ұсақ түктер айнала қоршап жатады екен. Егер сегіз талшыққа бір организм тиіп кетсе, онда ол ауытқып клетканы қоздырады да, капсула ішіндегі спираль тәрізді жіпше атылып денеге шаншылады. Жіпшенің бірге капсуланың ішіндегі күйдіргіш немесе улы сұйықтық қоса бүркіледі екен. Оны біз видеода көріп тұрмыз. Құрылысы және атқаратын қызметіне байланысты капсуланың бірнеше түрі кездеседі. Оның бір түрі пенетрианттар деп аталады. Ол капсуласы ірі болып келеді, атқыш жіпшесін жауының немесе қорегінің денесін сұғып жіберіп, улы заттармен оны жансыздандырады екен. Біз оны видеода көріп тұрмыз. Келесі түрі вольвенсер деп аталады. Капсуласы ұсақ, атқыш жіпшесі қысқалау болып келеді екен. Осындай атқыш клеткаларының бірнеше түрлері бар екен. Hydra inhabit freshwater environments throughout the world. Individual hydras grow to a length of about 25 to 30 millimeters and are generally found on the underside of leaves in shallow pools and streams. Their bodies are cylindrical tubes descending into a slender stalk, ending in a basal disc used for attachment and also to secrete a gas bubble for flotation. The mouth is located at the other end of the body and is encircled by hollow tentacles that open into the gastrovascular cavity, which functions as a multi-purpose cavity in hydra and most other cnidarians. During feeding, the hydra extends its tentacles out into the water column and attempts to snag passing prey with its lasso-like vulvant-type cnidocytes. Hydra reproduce asexually by budding or splitting in two when food is plentiful, as well as sexually, often right before winter or in poor feeding conditions. During sexual reproduction, hydra form swellings on their epidermis that develop into male or female gonads. The testes release free-swimming sperm into the water to fertilize the eggs attached to another hydra. Once an egg is fertilized, it undergoes cleavage to form a diploblastic blastula. A tough outer covering, called a cyst, then encapsulates the developing embryo to protect it through a period of harsh conditions as both parents slowly die. Енді гидрозоа класының екінші класс тармағы, яғни сифонофораларға тоқталатын болсақ, латынша сифонофора деп атаймыз. Сифонофоралар жылы теңіздерде еркін жүзіп тіршілік ететін ерекше колониялар жануарлар. Floating on the currents of the vast open ocean, a long translucent string looms into view. Drifting atop the waves on a gas-filled sack, the infamous Portuguese man-of-war trails its deadly tendrils 100 feet long through the water below. With its paralyzing tentacles and gelatinous body, it is often mistaken as a jellyfish. But although it appears to be a single organism, the Portuguese man-of-war is, in fact, a colony. It is a siphonophore, not one creature but thousands of different microscopic animals joined together into one superorganism. Siphonophores are rare and peculiar creatures. They are cnidarians related to corals and anemones. But what are the creatures that make up these vast colonies? They're known as zooids, small multicellular organisms that filter feed by catching plankton in the water. Small, thin tentacles dangling beneath each feeding zooid help them to increase their surface area, allowing them to catch more prey. Individual zooids are tiny, often only a millimeter long. But when they come together, they can be found in immense sizes, with some able to grow to lengths of 40 meters.
That makes them longer than the blue whale, which is often considered Earth's largest animal. Each zooid in a colony is a clone, but different groups of these clones take care of different functions. The man of war is made up of 4 separate sections called polyps, containing different varieties of zooids, each specialized to fulfill a specific purpose in the siphonophore. The uppermost polyp is its buoyant bladder, known as a pneumatophore. The tentacles are the second polyp, covered in venom-filled nematocysts that can paralyze and kill small creatures. Muscles in its tentacles draw prey up towards a polyp containing digestive organisms, known as gastrozooids, that provide the whole colony with nutrients. This is a vital process in siphonophores, as unlike in most colonial animals, there is an immense degree of specialization between the zooids. Those that are adapted to one function lack the structures associated with other functions. Nectophores that propel the colony through the water can't eat, and feeding polyps cannot swim. They are each dependent on the others to do what it cannot do itself, demonstrating the astounding role of symbiosis in allowing these colonies to survive. Furthermore, unlike other colonial animals like ants and penguins, the specialized zooids of a siphonophore are organized in a precise pattern that remains the same from colony to colony, only differing between different species. This shows that despite their simple appearance, siphonophores are incredibly complex organisms, but in an entirely unique way. Whereas most animals consist of specialized cells that are arranged into tissues, organs, and systems, siphonophores are made up of specialized zooids precisely arranged. Understanding how evolution shaped these colonies into such complex organisms teaches us a great deal about how evolution was able to lead to complex multicellular organisms like ourselves. All the zooids in a colony are descended from a single fertilized egg. The egg develops into a protozooid, which is a polyp that gives rise to all the other zooids of the colony through budding. There is an astounding diversity to be seen among the different varieties of these siphonophores. All siphonophores are predators, using some incredibly efficient methods to capture crustaceans and small fish. Some, like the Irena sirena, lure their prey by wiggling glowing bioluminescent lures, much like anglerfish do. And thus they get their name from deadly mythological sirens who lure seafarers towards them with their beauty. But while siphonophores are long, thin, pelagic colonies that drift through the open ocean, there are other kinds of colony organisms to be found in the depths too. This translucent sock-like structure is a pyrosome. Like siphonophores, it is a colonial tunicate made up of thousands of individual zooids, but their difference lies in their appearance. Their blue-green bioluminescence is much brighter than siphonophores, and they often resemble hollow tubes where they catch and digest their prey in a deadly trap. There is very little specialization between zooids within pyrosomes. The clones. Келесі сифа медузалар класы, біз оны сифазоа деп атаймыз. Бұл кластың тек теңіздерде тіршілік ететін 200-ден аса түрлері белгілі. Құрылысы жағынан гидроидты медузаларға ұқсас, айырмашылығы олардан ірі және желкенсіз болады екен. Сифа медузалардың өкілі ретінде Аурелия ауританы алуға болады. Аурелияның шатыр пішінді денесінің астыңғы төменгі ойыс жағында 4 бұрышты ауыз тесігі болады. Оны қорегін ұстап алатын 4 қалақша өскін қоршаған аузы жұтқыншақ арқылы қарын қуысымен жалғасып тұрады. Және де Аурелия планктонды организмдермен қоректенеді. Қорек заттары қарында қорытылып, түтікшелері арқылы денеге тарап, қорытылмаған қалдығы ауыз тесігі арқылы сыртқа шығарылады. Дене түсі мөлдір, себебі мезоглеясында судың мөлшері 97,5% болады. Шатыры жалпақ болып келеді. Және де бұндайды біз дискомедузалар деп атаймыз.
Мысалы, осы біз көріп тұрған Аурелия ауританы диско медузаларға жатқызуға болады, ал егер шатыры биік болып келсе, біз оны куба медузалар деп атаймыз. Дене көлемдерде әртүрлі болып келеді. Мысалы, ауританың шатырының диаметрі 40 см болады. Қармалауыштары қысқа, ал цианияда шатырының диаметрі 2 метрден артық болса, қармалауыштардың ұзындығы 30 метрге дейін жетеді екен. Сифа-медузалар жыртқыштар, планктондық организмдермен, балық шабақтарымен де қоректенеді. Келесі маржан полиптер класы біз антаозоа деп атаймыз. Маржан полиптер ішек құстар типінің ең үлкен класы. Бұларының 6000-дай түрі бар. Тек теңіздерде жеке және колония түрінде бекініп тіршілік ететін жануарлар. Құрылысына келетін болсақ, жалпы құрылысы бойынша маржан полиптері гидроидты полиптерге ұқсас, бірақ олардың елеулі және күрделі өзгерістері байқалады. Мысалы, жіңішке базальды мембрананың орнына қалың қабатты мезоглея, эпителиалды ет клеткаларының орнына ұзына бой және көлденеңнен сақиналы бұлшық клеткалары дамыған. Нерв жүйесі күрделеніп, аузы және табанша нерв сақинасын түзейді. Жыныс клеткалары энтодермадан құралған. Жеке асаптарының денесі цилиндр тәрізді. Жалпақ табанмен субстратқа бекініп тұрады. Денесінің жоғарғы бөлімінде ауыз тесігінің төңірегінде сәулелі симметриялық ретте қармалауыштары орналасқан. Және сопақша келген ауыз тесігі эктодермалды жұтқыншаққа жалғасады. Жұтқыншақ бір бағытта қабысқан, ал қуыстың бір жақ немесе екі жақ шетінде сифоноглифа деп аталатын сай, яғни бароза өтеді. Сифоноглифаны құрайтын клеткаларының ұзын кірпікшелері болады. Солардың көмегімен су және қорек заттар гастрал қуысына өтеді де, ал қайтадан су және қорытылмаған зат кірпікшелері кері қарай қозғалуымен жұтқыншақ бойынан сыртқа шығарылады екен. Маржан полиптері жыныссыз және жынысты жолмен көбейеді. Кейбір жеке тіршілік ететін актиниялар ұзына бойы бөліну, ал колониялы формалары бүршіктену арқылы көбейеді. Көпшілігі дара. Explicaré sobre otra especie de angustias solitarios. Una de ellas es Actina equina, más conocida como tomate de mar. ¿Cuál es la característica de estos animales? Ellos presentan un cuerpo blando y cilíndrico, característicos por su coloración roja. Tienen tentáculos urticantes alrededor de su boca. También presentan un pie que les permite fijarse en el sustrato y desplazarse por él mismo. Ellos son animales solitarios que no se agrupan en colonias, viven en rocas y grietas costeras. Es un cazador nocturno que se alimenta de peces pequeños, crustáceos y moluscos, que capturan con la ayuda de sus tentáculos flotando. Presentan reproducción tanto sexual como asexual, siendo algunos individuos hermafroditas. También tienen la capacidad de retraer sus tentáculos y cerrarse con el agua del mar en su interior, que les permite sobrevivir periodos de tiempo fuera del agua. Alicia mirabilis, hábitat. Se encuentra sobre los suelos rocosos o arenosos y en las praderas de Posidomia entre 10 a 60 metros de profundidad. Es posible verlas de día, pero no de noche. Alimentación. Se alimenta por la noche de las presas de su plato o peces que capturan con sus tentáculos. Reproducción. Presenta los sexos separados. Características. Su picadura también es venenosa y dolorosa para el ser humano. Sus largos tentáculos llegan a alcanzar a 40. Келесі сәулелі симметриялы жануарлардың соңғы типі ескектілер типін айтамыз. Латынша сенофора дейміз. Ескектілер тек теңіздерде еркін жүзіп, кейбіреулері жорғалап немесе тіркеліп тіршілік етеді. Сәулелі симметриялы жануарлар. Денесі шек қуыстардікі сияқты эктодерма, энтодерма қабаттарынан
Біз видеода көріп тұрғанымыздай қорегін аулау сәтін көрсетіп жатыр. Бұл қорегін аулап жатқандай бағана біз ерекшелік коллабласт деп айттық қой. Осы қорек затты ұстауға қармалауыш эпителиясының жабысқақ немесе коллабласт клеткалары қатысады. Олардың сыртқы беті жарты шар пішінді болып келеді және жабысқақ тамшыларымен қапталған. Жарты шардың түбінен қармалауыштың ішіне қарай спираль тәрізді оралған жіңішке өтеді. Ол екінші ұшымен қармалауыштың ұзына бойы орналасқан бұлшық еттен жабысады. Ұсталынған ұсақ организмдер клеткаларға жабысады да, құтылуға тырысқан шақта жабысқақ клетканың қармалауыштың жоғарғы жағына тартады. Сол сәтте спираль тәрізді жіпсеші клетканың орнына қайтарады. Ұсталынған қорек кең ауыз арқылы ұсталады. Біз бағана видеода көрсетілдік, кең ауыз арқылы қорегін ұстап мені қорытып жатыр. Ескектілердің нерв жүйесі жақсы дамыған. Диффузиялық нерв жүйесімен қатар ескек тақталарының бойында және жеке кірпіші жіпселерінің астында нерв клеткалары шоғырланып тұрады екен. Ал көбеюіне келетін болсақ, ескектілер тек қана жынысты жолмен көбейетін қосжынысты жануарлар болып келеді. Жыныс бездері энтодерма клеткаларынан дамып, гастроваскулярлы жүйесінің әрбір меридионалды түтікшелерінің бүйірінде орналасқан. Bir жақ бүйірінде аналық бездері, екіншісінде аталық бездері орналасады. Жетілген жыныс клеткалары меридионалды түтікшелерінің эпителий қабатын жарып, одан ауыз тесік арқылы су ортасына шығып ұрықтанады екен. Даму циклі қарапайым, ничинкасыз, ұрпақ ауысу болмайды. Ескектілер барлық теңіздерде кездеседі, бірақ қоңыржай және жылы теңіздерде көп тараған. Денесі нәзік, мезоглеясы жақсы дамыған. Медузалардікі сияқты мөлдір түссіз және қызғылт түсті, тек ескек тақталары кемпір қосақтың барлық түстерімен құбылып тұрады екен. Көбінесе судың үстіңгі қабатында тіршілік етеді. Қорытындылай келе, нағыз көп клеткалы жасушалар эмотозоа дене құрылысында клеткалары толық дифференцияланған. Бір-бірімен өзара байланысты тіндері бар. Сәулелі жануарлардың бекініп тіршілік етуіне және суда жүзуіне орай органдары бір осьтің төңірегінде шашыраған, сондықтан олар сәулелі тәрізді орналасады. Денесі сыртқысы эктодерма, энтодерма қабаттарынан тұрады. Әрқайсының өзіндік ерекшеліктері бар. Назарларыңызға рахмет. Сіздермен бірге болған мен Әбдіқасым Ақерке, 15.05.21 тобының студенті.